Сәлем, достар! Сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Біздің отандасымыз Жансай Абдымәлік Ян Тиммонмен ойнап жатыр. 23-ші Хоговин матчес. Я? Кеттік. Т4, АТФ6, С4, Ж6, АЦ3, Д5. Алдымызда Грюнфельд қорғансы. АТФ3, ПЖ7, ПЖ5, АТИ4. Піл F4, жедік-жедік, C5. Жедік-жедік, E3, жедік-жедік. Патшан сарай кіргізді. Бұл жерде не айтуға болады? Грюнфельд ойнайтын адамдар, әрине, жақсы біледі бұл вариантты. Ат E4 белгілі вариант. Жиі кездеседі. Піл F4, жедік-жедік, және C5. Грюнфельдтегі жиі орналатын шабуылдардың бірі, орталықты қопарып отырсақ, және тағы да бір Грюнфельдтің жүретін нәрсе сол F5. Бірақ ол E4-тегі жауынгерге қарсы болады. Ал D4-тегі жауынгерге қарсы, әрине, ол мына C4, C5 деген іс-әрекет. Жедік-жедік, E3 жедік-жедік, патшаны сарайға кіргізді. Піл E2, AC6, патшаны сарайға кіргізді, піл F5. Не айтуға болады? Ақтардың жағдайы бір қалыпты, қаралардың да жағдайы жақсы. Бұл жерде екі жоспар бар. Бірінші жоспар қаралардікі ол шетте тұрған өтетін жауынгерді ұйымдастыру, ал ақтардың іс-әрекеті ол орталықтағы өтетін жауынгерді ұйымдастыру. Енді көріп тұрсақ, кімнің жоспары жеңеді? Орталық жеңеді ме, немесе орталықтағы өтетін жауынгер жеңеді ме, немесе шетте тұрған өтетін жауынгер жеңеді ме, соны көрейік. Жүрдік, А5, жедік-жедік, И5, С8. Әрине, С жол үшін міндетті түрде күрес жүргізілуі тиіс. Ж4, піл Е6, кеме FD1, кеме FD8, піл F3, F6. Орталықта тұрған аттың көзін жоюға тырысады. Д3, С4, F8. Әрине, мына пілдің жағдайы онша емес, оны басқа жолдан, басқа жерден іске қосуға тырысып атыр. Өйткені бұлай көрсеңіз, ол D4-тегі жауынгерге тіреліп қалды. B1, B6, әрине, мына жауынгерді міндетті түрде қорғау керекпіз. Бұл біздің болашақтағы шетте тұрған өтетін жауынгеріміз. A6, A3, G5, G5 міндетті ме? Мен үшін кішкене түсініксіз. Не себепті G5 деп жүргізілді. G5, G3, E6. Мына пілді жолын аштық. Және мына D5-тегі торды бақылауға алдық. Өйткені қимыл қозғалыс болмау керек. H4. H4. Мен үнем айтам, егер де орталық деген тым тырыс болатын болса, жабық болатын болса, сіздер ең еркін патша қапталында, немесе вәзір қапталында әрекет жасаңыздар болады. H6, G2, G7, жедік-жедік, H1, H жолын ашты. Көріңіздер ме? Бұл жердегі байқағаным, Ян Тиммон жақсы түсініп тұр. Орталықтағы әрекет жоқ, вәзірдің қапталында ол әлсіз. Бар мүмкіндігі осы патша қапталындағы әрекетке жету. Піл E7, E4, әрине, мына жерге кіргісі кеп тұр. Онда мүмкінді әрине беруге болмайды. H8, C1, енді C жолына көшті, B5, F4, B3, бұлай жедік, піл E2. Осы жердегі әрекеттерге мұқият қарау керек, себебі қаралардың басқа да мықты мүмкіндіктер болған деген ойдамын мен. Және тағы да қарау керек оны. G2, D2, мына E4-тегі пілдің қал жағдайын білуге тырысады. Бұлай, жедік, C1, ашық жолға тұрып алды. Қазір мешкейлер қатарына кіріп, мына жерге және мына жерге шабуыл жасауға тырысады. C4, әрине мүмкіндік бермейміз. Бұл жерде мынандай да мүмкіндік болды. Жауынгерді А5-ке қоюға. Бірақ не себепті бұндай нәрсемен пайдаланбады?
Мен түсінген жоқпын. Бір ат C4 өткені тым байсалды ойын ойнау жатыр. Басқалан қарау керек. Біл А6, И5, жедік, жедік, біл Б5. Я? Бұл жерде мынау салбырап тұр. Салбырап тұрғаннан кейін жағдай онша емес. Біл H3 шах, былай шах, жедік, кірді, F1, жедік, жедік, шах, және кеме И5. Бұл жерде не айтуға болады? Шансая қарсыласты ұтуға мүмкіндіктері болды, бірақ оны дұрыстап пайдаланған жоқ. Әрине, мына қапталдағы уәзір қапталында жеңу мүмкін емес, себебі бір жауынгер, бір жауынгер, піл және бар болғаны, піл және кеме. Я, бұлақта ұту мүмкін емес. Не айтуға болады? Тағы да бір рет Ян Тимонды жеңуге мүмкіндігі болды, бірақ оны дұрыстап пайдаланбады-ау деген ойдамын. Каналдағы видеолар ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын, жақсылықта кездесейік, сау-сәлемет болыңыздар.